Осы өмірдегі басты миссияңызды білесіз бе? Өз орныңыз бен міндеттеріңізді айқындай аласыз ба? Адам қай жасқа келсе де, өзін іздеумен, жаңа қырын танумен болады. Өкінішке қарай, орта жасқа келсе де өмірден өз орын таппай жүрген жандар баршылық. Бұл тағдырдың өзіне қандай міндетті, немесе қызметті тағайындап берген білмегеннен болады. Асылында, әрқайсымыз осы әлемге қандай да бір миссияны орындау үшін келдік. Өз міндетіңізді анықтау үшін, туған күніңіздің барлық сандарын бір-біріне қосу арқылы, бір таңбалы сан шыққанша жеке нумерологиялық санын анықтасаңыз болғаны. Мәселен, 1 наурыз 1986 жыл деп қарастырайық. 1 қосу 3, қосу 1, қосу 9, қосу 8, қосу 6, тең болады 28. Жаңа айтып кеткенімізде, тек бір таңбалы сан шығуға жет. Сондықтан да 2 қосу 8 деп, екі таңбалы санды бір-біріне қосып аламыз. Бізде 10 шықты. Өздеріңіз білетіндей, 10 дегеніміздің өзі 2 таңбалы сан, сондықтан да 1 қосу 0 тең болады 1 деп, өзімізге қажет санды шығарып аламыз. 1 саны. Адамдарға ақпаратты жеткізу, ақыл кеңес беру, көзін ашу. Барлық жерде көшбасшылық жасап, адамдарды соңыңыздан ерту. Тілдік білім. Сөйлеу шеберлігі арқылы адамдардың ой санасына әсер ету. 2 саны. Адамдарға қамқорлық жасау, құлағанға сүйеу болу, адасқанға жол көрсету. Күдік пен күмән, жағымсыз ойлар жетегінде адасып жүрген жандарға қажет сөздерді айту арқылы ой санасын ашып беру. Ішкі әлеміңізді, интуицияңызды тыңдау арқылы көптеген ақпараттар алу, соның көмегімен адамдарды қауіп-қатерден сақтандыру. Ата-анаңыз үшін қайырымды, мейірімді перзент болу. Өз перзенттеріңізге әділ де дана-дана болу. 3 саны. Ең алдымен кемеңгер ұстаздан дәріс алып, кейін алған біліңіз бен тәжірибеңізді адамзат игілігіне қолдану. Ерік жігер күші. Ішкі дауысты тыңдай білу қасиетінің көмегімен адамдарға мотивация беру. Өз отбасыңыз ғана емес, ағайынның, әулеттің, тіпті ауыл аймақтың жайлы өмірі мен ауқатты тұрмыс үшін еңбек ету. Өзінен кейін де адамзатқа пайдасын тигізетін іс қалдыру. 4 саны. Адамдарға, қоғамға қызмет ету. Өзінің маман ретінде қандай да бір сала бойынша артында із қалдыру. Дүниетанымы, көзқарасы сіздікімен бірде адамдарды тауып, ізіңізден ерту, топ құру. Өз әрекеті үшін ғана емес, артынан ерген қолдаушыларының әрекеті үшін де жауапкершілік арқалау. 5 саны. Ұстаздық жолында кемеңгерде құрметті тұлға бола алады. Өмірлік тәжірибесімен, білімімен бөлісу. Өзінің және өзгелердің бойында ерік жігер күшін дамыту. Адамдардың қорқынышын жеңіп, алға қарқынмен ұмтылуына көмектесу. 6 саны. Адамдарға махаббат, мейірім сыйлау, жүрегін, ішкі дауысын тыңдап, өз бетінше шешім қабылдауға үйрету. 7 саны. Адамдарға қиын таңдау қою арқылы өмірдің осы бір тұсына баулу. Қиындыққа иммунитет қалыптастыру. Бір орында отырмай, алға жылжуларына күш беру. Өз жетістіктер мен табысының көмегімен айналасын жақсы жаққа қарай өзгерту. Жедел, алайда асығып аптық бастан іс-әрекет жасау үйрету. Өзіне зияны тиетін жерлерде жоқ деп айтуға үйрену. 8 саны. Жаңа бастама қолға алған жандарға қолдау білдіру. Бастағансын тастамай, соңына дейін жеткізу үлгісін көрсету. Әділетсіздік орын алған жерлерде күрес жүргізіп, әділет орнату. Адамдарға не істесең алдыңа сол келетінін ұқтыру. Эмоцияны басқаруды үйрену. 9 саны. Адамдарға рухани ұстаз болу. Қарттарға көмектесу. Шешендік өнер арқылы адамдардың ақыл ой, санасына әсер етіп, қандай да бір бақытта соңынан ерту. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.